Азайын деймін да, азамаймын дейді. Тамақтан тыйыла алмаймын, жеп қоя беремін, не істесем болады? Жанат, сенің қолың бос, сенің қолың бос. Сен үйде қолың бос болса, сен жаңағы сіңліңе тиісесің, сен чмосың деп. Сен аңдығаның холодильник, кухня, понимаешь? Рядом же еда же, рядом же стол қасыңда болса, сен тамақ. А так сен жұмыс істеп жүретін болсаң, тамақ ішуге уақытың болмайтын болса, конечно, ауыздан тыйыла алмайсың. Ауыздан тыйылу үшін сен тамақтан әрірек жүру керексің ғой. Примерно холодильниктің қасында жүресің ғой сен. Женихым арықта деп намек тастайды, что делать? Прямо айтқаным дұрыс па, олай неприятно деп? Конечно, сөйтіп айтасың, ақгүлім, сөйтіп айтасың. Е де, подожди, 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 подожди. Мое тело, мое дело, маған ұнайды. Ты что хочешь сказать? Или че, осы үшін үйленбейміз деп жатсың ба маған? До свидания, до свидания. Ең бастысы, қыздар, жігіттерің жұмыс істейтін болсын.